құралдың бетіне көрсетілген бөліктер мен сандар аспап шкаласы деп аталады кез келген физикалық шаманы өлшеу үшін өлшеу аспабының шкаласындағы бөліктің құнын дұрыстап анықтау керек аспап шкаласындағы жақын штрихтардың арақашықтығы аспаптың бөлік құны деп аталады оны анықтау үшін бірінші шкаладағы жанында сандық мән жазылған екі жақын штрихтарын табу қажет содан соң үлкен мәннен кішісін азайтып оны екеуінің арасындағы бөліктер санына бөлеміз шыққан сан аспап шкаласындағы бір бөліктің құны болады енді баланың температурасын өлшеп көрейік ол үшін бірінші термометр сынап бағанының көрсетуін анықтап оны плюс отыз градус цельсий белгісінен төмен түскенше сілку керек сосын термометрдің жіңішке ұшшағын қолтық шұқырына саламыз қолды кеудеге қысып ұстаймыз өйткені термометр барлық жағынан денемен жанасу керек тыныш күйде 10 минуттай күтіп кейін термометрді алып көрсетуін қараймыз көріп тұрғанымыздай сынап бағана плюс 36 градус цельсий белгісінен үш бөлікке жоғары мәнді көрсетіп тұр біз бір бөліктің құны қанша екенін білеміз онда баланың температурасы плюс 36 бүтін градус цельсий екенін айталамыз. аламыз адамның температурасы плюс 36 плюс отыз жеті градус цельсий арасында болады физикалық салмақ көрсету тамақтану эмоциялық әсер алу дені адамның температурасының артуына әкеледі адам температурасын қолтық шұқырынан басқа ауыз қуысынан шап аймағынан өлшеуге болады және тік ішектен де өлшейді бірақ алдымен термометрге вазелин жағып алады